Назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы, күннің басты жаңалықтарымен Мейрамгүл Салқымбаева. Армысыздар, алда көретіндеріңіз. ArcelorMittal Теміртау комбинатында қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Еске сала кетсек, 10-шы қараша күні комбинатта апат болған еді. Ағымдағы жылдың тамыз айында ашылған нөмірі 8-ші жаңа емхана тек мемлекеттік қызметкерлер ғана емес, қала тұрғындарына да қызмет көрсетеді. Бүгінгі таңда АК-159-да 5 дзю мекемесінде кәсіпкерлердің қолдауымен шағын кәсіп ошақтар ашылып, бас бостандығынан айырылғандар табыс табуда. ArcelorMittal Теміртау металлургия комбинатының өндірістік жұмысы 1990-ның 10-ында басталады. Бұл жағдай облыс әкімінің Теміртауға барған іс-сапарында мәлім болды. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов металлургия комбинатында қайта қалпына келтіру жұмыстарымен танысты. Аймақ басшысы қарашаның 10-ында болған комбинаттағы апаттан кейін қандай жұмыстардың жүргізіліп жатқанын аралап көрді. Компанияның атқарушы директоры Вадим Басин қалпына келтіру шаралар кесте бойынша атқарылып жатқанын баяндап берді. Ал 1990-ның 10-ында жөндеу жұмыстары аяқталып, конвертерлік цех іске қосылмақ. Атқарылып жатқан шаруалармен қатар жоғары қысымды оттекпен азот жіберетін жоғары қысымды құбырларына жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Оларға баса мән беріп отырмыз. Қазіргі таңда кокс батарейлері мен техникалық құралдар жұмыс істеп тұр. Өзге де цехтар жұмысын жалғастыруда. Әзірге апаттық жағдайдың себептері көпшілікке белгісіз күйінде. Мамандардан құралған республикалық комиссия сараптама жұмысы біраз уақыт алатындықтан мерзімін тағы создырған. Еске сала кетсек, металлургия кәсіпорнында апат 10-шы қараша күні кешке болған. Онда конвертерлік цех пен әктасты күйдіру цехтің арасында құбыр қирап, газ құбыры жанған. Оған қоса конвертерлік цехтің құрылысы бұзылып, көпірлік кран құлаған. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылдың тамыз айында ашылған нөмірі 8-ші жаңа емхана тек мемлекеттік қызметкерлерге ғана емес, қала тұрғындарына да қызмет көрсетеді. Бұл туралы баспасөз жиынында Қарағанды облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаев мәлімдеді. Осыдан бірнеше күн бұрын бұқаралық ақпарат құралдарында мемлекеттік қызметкерлерге арналған емхана ашылады деп жарияланған болатын, тіпті шенеуніктерге арналған жасыл дәліз жасалады делінген. Алайда Ержан Нұрлыбаев журналистерге бұл ақпараттың шындыққа жанаспайтын айтты. Жаңа емханада ағымдағы жылдың 15-ші қыркүйегінен 15-ші қарашаға дейін еркін тіркелу жүргізілген көрінеді. Акция аясында 3000 қала тұрғыны тіркеліп үлгерген. Денсаулық сақтау басқармасы емханадағы жабдықтар бос тұрмай ал ұжым жұмыс жасаушы мемлекеттік қызметкерлер тіркеуді жөн көрген. Нөмір 8-ші емхана қала орталығында орналасқан. Мемлекеттік мекемелердің көбі де сол жерде. Емхананың күш-қуаты жеткендіктен біз мемлекеттік қызметкерлерге осында тіркелуге ұсыныс жасадық. Онда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Оларға ерекше бір жағдай жасалады деп те айта алмаймын. Біздің облыстың кез келген тұрғындары тіркеле алады. Жалпы нөмір 8-ші емханаға 15 мыңнан 20 мыңға дейін азаматтарға қаралуға мүмкіндік бар. Сондай емханада мемлекеттік қызметкерлерін қажетті саны жиналған жағдайда ғана дәрігерлік учаскі құрылатын болады. Әзірге медициналық ұйымға бірде бір шенеунік тіркелмеген. Егер мемлекеттік қызметкерлер медициналық көмекті бір жерден алса, онда медициналық көмектің сапасын реттеу оңайға соғады. Бұдан бөлек медициналық құжаттаманың дұрыстығын бақылауда ыңғайлы болады. Қарағандыда шамамен 2000 мемлекеттік қызметкер бар. Нөмір 8-ші емхананың қуаты барлығын тіркеуге мүмкіндік береді. Айжарқын Сесен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кәсіп ашу үшін темір торда кедергі емес. Бүгінгі таңда АК-159-да 5 дзю мекемесінде кәсіпкерлердің қолдауымен шағын кәсіп ошақтар ашылып, бас бостандығынан айырылғандар табыс табуда. Мекемеде қазіргі уақытта 800-ге тарта адам жазасын өтеуде. Оның 342 еңбекке жарамды саналады. Қатаң тәртіптегі дүзеу мекемесінде 791 адам жазасын өтеп жатыр. Атап кетер болсақ, оның 241-і бүгінгі таңда еңбекпен қамтылып табыс табуда. Түрме басшылығы серіктестік арқылы сырттан кәсіпкерлер тартып, мекемесінде түрлі жұмыс орнын ашып жатқан жайы да бар. Мұндағы мақсат сотталушыларды еңбекпен қамту болып табылады. Бүгінгі таңда аталған дүзеу мекемесімен серіктестік орнатып, өнім шығарып отырған бизнес ошақтары да аз емес.
Соның бірі «Сервиспром» жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Ағаш өнімдерін шығарумен айналысатын цехта 3 сотталушы қызмет етуде. Еңбекке тартылғандардың айтуынша барлық жағдайлары жасалған, жалақылары уақытылы берілетін көрінеді. Мен бұл орталыққа қазан айынан бастап жұмысқа орналастым. Біз бұл жерде ағаш өнімдерін жасаумен айналысамыз. Маған бәрі ұнайды, барлық жағдай жасалған. Еңбек ақымыз да уақытылы беріледі. Бұдан бөлек түзеу мекемесінде тағам, темір, киім өнімдерде шығарылады. Бұның бәрі арнайы тапсырыс арқылы белгіленген бағада орындалады. Еңбекке тартылған әрбір сотталушыға белгіленген мөлшерде жалақы төленеді. Бүгінгі шара мына біздің орналастырып жатқан шараларымыз, мына өзімізде шығып жатқан дүниелерді көрсету. Бұның алғашқы негізгі мақсаты сырттан жаңағы жеке бизнесті, кіші немесе орта бизнестерді осы өзіміздің мекемеге тарту. Сол арқылы отырған сотталғандарға жұмыс орнымен қамту. Серіктестік орнатқан кәсіпкерлер, айта кетсек, 5 кәсіпкер, өзіміздің жаңа производство участкіде 5 кәсіпкер, және мекеме бойынша 2 кәсіпкер осы серіктестік арқылы жұмыс істеп жатыр. АКА 159-5 түзеу мекемесінде сондай арнайы көрме де ұйымдастырылды. Бұл жерге сотталушылардың қолынан шыққан өнімдер көрсетілді. Түзеу мекемесінің басшылары сырттан серіктестік орнатып, осы жерде бизнес ошағын ашам деушілерге әрдайым қолдау көрсетуге дайын. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Шахтер футбол клубының 2018 жылғы бюджеті 2 миллиард теңгені құрады, және жылды қарызбен аяқтамақ. Бүгінде командада 8 легионер, 12 қарағандылық ойнайды. Баспасөз конференциясында Шахтер футбол клубының басшылығы жыл бойы атқарған жұмыстарын баяндап, жаңа жоспарлармен бөлісті. Кезінде өзгелерден оқ бойы озып келген Шахтер клубы биылғы 2-ші маусымда турнирлік кестеде ең төменгі орындардан көрінген. Жылдың соңғы ойында клубтың жас ойыншылары жарысқа қатысып, команда Премьер лигадан шығып кетуден аман қалды. Аталмыш лиганың биылғы рейтингі бойынша Шахтер 8-ші орынға тұрақтады. Шахтердің 2018 жылғы бюджеті 2 миллиард теңгені құраса, одан балалар және әйелдер футбол клубына да беріледі. Елімізде футболда жеңісті олжалап жүрген командалардың үздік ойыншылары шамамен 55 миллион теңге жалақы алады. Ал қарағандылық команда жалақы төлеуден 10-ші орында екен. Біздің өткен жылда бюджет 2 миллиард теңге болған. Біздің клубтың бюджетін. Соның ішінде 350 миллион теңге қарыз болған. Ең главный план – это сократить кредиторскую должность. И посредством жаңа спонсорларды іздеу керек. Бұл жылды Шахтер футболшыларын екі бапкер жаттықтырды. Бұрынғы жаттықтырушы Владимир Журавель жазда денсаулығына байланысты қызметінен бас тартқан. Ал қарағандылық ойыншыларды 4 айдан бері жаттықтырған болгарлық Николай Костов пен келесі маусымға да келісім шарт жасалды. Клуб басшылығының пікірінше, кәсіпкерлер Қарағандыда кәсіби футбол мектебін ашып қолдау білдірсе де артық болмайды. Футбол клубы болашақта легионерлердің санын азайтып, қазақстандық оның ішінде жергілікті ойыншылардың қарасын көбейтуді көздеуде. Сонымен қатар келесі жылы жас балаларды тәрбиелеу жұмыстары да қолға алынбақ. Келесі жылға бізде жоспарлар бар. Бізде жаңа жастарды, жас балдарды клубының основына шақырамыз. Бізде болады 6-7 жаңа жас ойыншылар болады. Бүгінде Шахтер клубы үздік деген қазақстандық 5 футболшымен келісім шарт жасап қойыпты. Қарағандылық ойыншылардың келесі жылғы дайындығы қаңтар айында Түркияда өтеді. Онда басты құрамнан 6-7 футболшы барады деп жоспарлануда. Ал келесі жылғы футбол маусымы наурыз айында басталады. Жаңабек Нар, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда үстел теннисінен мүмкіндігі шектеулі жандар арасында республикалық жарыс өтті. Сайыста елімізден 21 қатысушы бақтарын сынайды. Ауқымды шараны өткізудегі басты мақсат – қатысушылардың ерік жігерін шыңдап, белсенді өмір сүруге шақыру. Бұл жарыс елімізде 4-ші жыл жалғасып отыр. Спорттық жарыс үстел теннисімен айналысатын мүмкіндігі шектеулі жандардың шеберлігін шыңдап қана қоймай, халықаралық дәрежеге шығуға мүмкіндік береді. Қазіргі кезде елімізде қоларбада отырған жандардың саны 600 мың, оның 70% жастар құрап отыр. Мұндай жарыстың өткізілуі спортшыларға күш жігер беріп, белсенді өмірге бейімдейді. Өмірде түрлі сынақ болғанымен өмір жалғаса береді. Осы спорт арқылы да жетістікке жетуге болатындығын көрсеткіміз келеді, дейді ұйымдастырушылар.
Үйде отырып баған, төрт қабырғара отырғанда мүгедек адамдар үшін бұл бір стимул деп ойлаймыз. Өйткені осындай адамдар бар екені көрсін, елдің намысын шетелде қорғап жүрген азаматтар, бұл шетелге ойнап жатыр. Сондықтан да осындай азаматтар үлгі болып, адамның басында қандай қиындық түссе де, өмір жалғасып жатқан осы спорт арқылы жетістікке жету керек. Жетістікке жетуге болатынын көрсеткіміз келеді. Республикалық жарысқа еліміздің 8 аймағынан 21 қатысушы келді. Соның бірі Сәтбаев қаласынан келген Дінмұхамед. Ол бір жарым жыл уақыттан бері үстел теннисімен айналысып келеді. Жарыста адамдармен танысып, тәжірибе алмасып, кәсіби шеберлігімізді шыңдаймыз дейді. Ол теннис ойнағанды өте жақсы көреді. Сондай-ақ жеңіл атлетика марафонына да қатысады. Спортпен шұғылдану өмірде белсенді болуға, жақсы ой ойлауға көмектеседі дейді Дінмұхамед Алиақпаров. Теннис өзіме жақсы ұнайды. Өйткені әрқашанда қозғалыста, өйткені көңіл бөлесің, бір дәреже өзіңе болашақта да тоже спортпен айналысқан өзіңе пайдалы ғой. Әрқашанда бір жігітке сегіз қырлы, бір сырлы дейді ғой, бір өнердің өзі артып болмайды. Әрқашанда жұмыс істесең де, жұмыс істемесең де спорт әрқашанда керек. Паралимпиадашылардың арасындағы республикалық үстел теннисі 6 желтоқсан күні аяқталмақ. Жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталады. Өңірдегі паралимпиада ойыншылары тек республикалық жарыстармен шектелмей, халықаралық жарыстарға да қатысуға тырысуда. Шолпан Амантай, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар осында. Егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Сау, саламатта болыңыздар.